Avlaдай қорған болар пендеңегім, ағайын шабытым-ау шабыт қосат, кәнекей бәрекелде беудегенің. Ассалаумағалейкум ауылдастар, әлім шөмен жетіру шектілерім, қожа менен төредей тектілерім, 12 ата байлы ектілерім, қамшыстаған қазаққа найз ұстатқан барлығыңды бақын ел деп білемін. Бісміллә дем бере көр, Аллам маған сақтай көр жау көзінен жалмаңдаған, шектінің қара сирақ бұрыл едім, қысындағар жазындай шаңға аунаған. Бұл күнде ән айтуға жарап қалсам, ақ батасын шалдарым берген маған, әлемді мойындатқан әулелерім артық қой, қожаларым қаннан маған. Бұл күнде нағашылар сендер бардау, жыртыла қоймас менің жаудан жағам. Ағайын күлімсіреп көрген шайын, берген шай шекермен балғаунаған. Сарбас шыңгірменен тұсырмандар, абыстынен бір-бірін аудармаған. Қара көз қарындастар, қарлығаштар, бір күннің тең жартысын сәнге арнаған. Сіздер тілеп отырсаңдар тілегім дау, жан болмас тасбақадай тарбаңдаған. Ал енді алға қарай алшындасын, өзіңнің ақ батаңдай алған балаң. Бір сілкініп алайын алдарыңдай, қасқырдай қыстың күні қарға аунаған. Bir сілкініп алайын алдарыңдай, қасқырдай қыстың күні қарға аунаған. Алдыңдау бір көрейін шырқаптағау, келдім мен кеуделерге жыр тапқалы. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, төрт қара деген шалдың ұнтақтары. Ендеше Әділбекті қолдап отыр кешегі Әйтекенің ұрпақтары. Мөңке бидің танытам шешендігін, жас бала болсам дағы құндақтағы. Шешіліп бір көрейін алдарыңдау, шешемнің рас болсай ұл тапқаны. Көрпен бірге келіп ем осы тойға, мынау тойшын жүйріктау анықтай ма? Өзім шекті болғанмен бұл төрт қара, бұндайда ұрушылдық танытпай ма? Төрт қараның мақтауын мақтап едім, сонда да шапалағын жарытпай ма? Шекті десе жалғыз ақ қиқулар ем, ал енді айғайлайтын халық қайда?